Тауықтарың жақсы ма? Тауықтарың туа ма? Конечно, жемін, суын уақытылы беріп тұрсаң, туып тұрады. О, мына тауықтарың дерзкий ғой. Мен іздеп жүрген тауықтар осы ғой. Сен ба тауықтарыңды сатам деп жатқан, барлығын 10 000 теңге деп, 10 000-ды қалай аударайын сізге? Шотыңызға аударып жіберейін ба? Наличка әкеліп берейін ба? Қазақсың ба, брат? Иә, қазақпын. Мен де қазақпын. Бізде сары пакет бар, соның ішіне салып, аузын түйіп әкеліп берейін. Болмаса, әдейі сағып сатып бер. Сен тауықтың бәрін алайын деп жатсың ба? Сен кімсің? Новый исламмын. Брат, мен бірінші келдім ғой, мен алам. Ағасы, бұл бірінші кейінге беретін бәйге ме еді? Сіздің тауығыңыз ба? Точно сіздің тауығыңыз ба? Иә, менікі, өзімдікі. 11 000 теңге беремін барлығына. Ағасы, этика бойынша бірінші келген адаммен келісу керек. Болды, 11 000 теңгені мен берем. Ағасы, мен 12 000 теңге беріп тұрмын. Ағасы, 12 500 теңге берем. Базар жоқ, мен не істерімді білмей жатырмын. 500 теңге қарызға барма, зато сенде 13 000 теңге. 13 500 теңге берем. Ойбу, саудаға мықты екенсің ғой. Ағасы, мен сізге 15 000 теңге беремін. Ал мына кісіден ұят болмасын. Бұған 10 жұмыртқа беріп жіберейік. Не, сен мені бомж көріп тұрсың ба? Мен саған 16 000 теңге беремін. Аға, құлап қалмаңыз. Мен сізге 17 000 теңге беремін. О, дұрыс айтады. Аға, 18 000 теңге беремін. Аға, 18-ден кейін неш? 19. Ал мен сізге 20 000 теңге беремін. Қазір досыма звондаймын, әкеліп береді. Кім бірінші азында келеді, соған сатам. Келістік.